Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам өзінің хадисінде мұсылмандардың арасында да сондай топтар, сондай адамдар пайда болады. Олар алдыңғы кітап иелерінің артынан еріп кетеді деді. Олар кесірткеннің ініне кіріп кетсе, соның артынан кіріп кетеді деді. Яғни жардан құласа, жардан құлайды деді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам бұны айтқан кезде ескерту ретінде айтып жатыр. Солардың қатарында болып қалмаңдар. Олар кімдер? Мағдуби алейхим уаддаллун. Яғни ашуға ұшырағандар және адасқандар. Алла субханала тағала олар солай сипаттап қойды. Яғни олардың артынан еру ол әлбетте жақсылық емес. Неге? Себебі Алла субханала тағала оларды ашуға ұшырағандар, адасқандар деп қойды. Олардың кітаптары бұзылды және олардың кітаптарында келген Құдайды адамға ұқсатып қойған сөздер, ішінде келген стихтер. Олар сол кітапта бар ма, немесе кейіннен қосылған ба? Әлбетте көбісі қосылған кейіннен. Кейіннен қосылған. Мысалы, Құдайдың Ибраһим алейхиссаламға екі періштемен бірге келіп, ол жерде тамақ жеуі, сол сияқты басқа да келіп, пайғамбармен күресуі, соңында ұтылып қалуы, бұның бәрі адамдардың ойынан шығарылған. Алла субхана тағала Құран кәрімде олар қолдарымен жазады деді. Арзан бағаға сату үшін. Және қолдарымен сөздер жазып, міне осы Алланың сөзі деп айтады деді. Алла субханала тағала біздің Құранды өзім сақтаймын деді. Алла субханала тағала біз Құранды түсірдік және оны сақтаушымыз деді. Бұл жерде зикр деген кезде, яғни араб тілін білетін адамдар болатын болса, Құранда бір жерлерде келген аяттар бар. Аятта келгені білмесеңдер, кітап иелерінен сұраңдар деген жер бар. Кітап иелерінен сұраңдар деп келген. Ол жерде де зікір иелерінен деп келген. Зікір иелерінен деп келген аят бар. Осыны кейбір христиандар біздің, яғни өздерінің библияларының өзгермегендігіне дәлел ретінде алады. Қалайша? Олар айтады, Алла субханала тағала яһуди, насраниларды зікір иелері деп тұр дейді. Зікір иелері, әхлә зикр. Әхл деген ие деген сөз. Фәсәлу, сұраңдар, әхлә зикри, зікір иелерінен. Ин кунтум ла та'ламун, білмесеңдер. Енді Құранда мына жерде айтып тұр, инна нахну наззална зикра, біз зікірді нәзіл еттік деп тұр. Оларды зікір иелері деп тұр. Олар айтады, яғни зікір бұл жерде Библия, сол үшін де мына жерде біз Библияны нәзіл еттік және біз оны сақтаушымыз деп Алла субханала тағала айтып жатыр деген шүбһаны айтады. Яғни бір күні біреуді кездестіріп қалсаңыздар, өйстіп айтып жатса, иншалла осы нәрсе есімізде болсын. Ал бұл жерде зікір не жайында айтылып жатыр? Библия жайында айтылып жатыр ма? Әлбетте жоқ. Неге? Себебі екі-үш аят алдын төбеге қарайтын болсаңыздар, осы аяттан алдын, бұл Хижр сүресінде болу керек. Хижр сүресі. Сонда Алла субханала тағала айтады, мүшриктер айтты дейді. Уақалу я айюхаллази нуззила алейхи зикру иннака ламажнун. Ей, саған зікір нәзіл болған Мұхаммад, иннака ламажнун, сен жындысың деп айтты дейді. Бұл жерде зікір деп не жайында сөз кетіп жатыр? Бұл жерде Құран туралы кетіп жатыр. Себебі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи нәзіл болған Құран. Мүшриктер айтты дейді, сен жындысың деп айтты. Зікір нәзіл болған. Сені содан кейін Алла субханала тағала сол зікірді біз нәзіл еттік және біз соны сақтаушымыз деп, бұл жерде әлбетте Құран жайында кетіп жатыр. Бұл жерде ешқандай Библия жайында сөз кетіп жатқан жоқ. Алла субханала тағала біздің Құранымызды сақтап қойды екен, онда біз қай жағынан оларға ұқсап қаламыз? Алла субханала тағала пайғамбарымыз саллаллаху алейхи айтты, сендер өздеріңнің алдыңғыларының артынан ересіңдер деді. Яғни сендер мұсылмандардың арасында сондай топтар болады, олар солардың артынан еріп кетеді деді. Ал жалпылама артынан еріп кетпейді әлбетте. Себебі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи хадис бар, менің үмметім адасушылықта жиналмайды, топталмайды деген. Адасушылықта жиналмайды. Яғни кейбір мұсылмандар сол жалпы жамағаттан шығып, жеке-жеке аз ғана топтар адасып кетуі мүмкін, ал бірақ әрдайым ақиқат иелері көп болған. Ақиқат иелері көп болған. Сол үшін де пайғамбарымыз саллаллаху алейхи әрдайым жамағатпен бірге болуды бізге бұйырған. Енді кейбіреулер қазіргі кезде ақиқат иелері әрдайым олар аз болып жүреді, аз, олар бір кішкентай топ болады деген сияқты адамдарда көзқарас қалыптастырмақшы. Оның артында да, яғни өздерінің көздеген нелері бар. Соңында өздерін тура жолда қалғандарды адасқанға шығаруға сол үшін бір айтылып жатқан сөз. Енді Құран өзгермейді екен, әлгі топтар мұсылмандардың арасынан шығатын еврей христиандарға еріп қалады екен. Қай жағында? Біріншіден, біздің арамызда да сондай Алла субханала тағаланы жаратушыны жаратылысқа ұқсатып қоятын сондай ағымдар, сол жолды ұстанған адамдар пайда болады екен. Пайда болды. Пайда болды да. Қалай? Әлбетте, салыстырмалы түрде алғанда, мұсылмандардың ішіндегілер әлбетте абзал әлгілерден. Яғни ұқсастықтың өзінде де, ұқсатудың өзінде де яһуди насранилар сияқты 100% ұқсату емес оларды. 100% ұқсату емес. Олар қай жағынан ұқсатады? Негізгі ақиқаты жағынан, болмысы жағынан ұқсатады, бірақ көрінісі жағынан Алла субханала тағаланікі өзіне тән деген сөз айтады. Мысалы, біздің арамызда өкінішке орай сондай топтар жүр, олардың көзқарасында Алла субханала тағала екі қолдан, екі көзден, екі аяқтан, балтырдан, саусақтардан тұрады. Яғни Алла субханала тағаланың сипаттары сол дейді. Және Алла субханала тағала сол екі аяғымен жүгіреді дейді. Алла субханала тағала жүреді, жүгіреді, жүгіреді дегенде қатты жүгірмейді, әлбетте жай жүгіреді дейді. Яғни легким бегом, қатты жүгірмейді дейді. Сөйтіп Құранда, хадисте келген кейбір сөздерді тікелей мағынасында қабылдап, олар Алла субханала тағаланы жаратылысқа ұқсатуға алып келеді. Оларға сұрақ қойсаң, сен бұл екі қолы бар, екі аяғы бар, екі көзі бар, жүзі бар деумен Алла субханала тағаланы ұқсатып жатқан жоқсың ба десек, олардың жауабы, әрдайым еститін жауабымыз, жоқ. Неге ұқсату екен бұл? Неге бұл ұқсату екен? Саған сен итке ұқсайсың десем ашуланасың ба деді. Мен бір адамға айтсам, сен итке ұқсайсың десе, ол адам ашуланады ма? Негізі бұл жерде сұрақ кетеді. Қай жағынан? Қай жағынан мен ұқсаймын? Қай жағынан мен ұқсаймын? Егер, мысалы, бағана әлгілердің айтып жатқан сөзі, адам, мысалы, олар айтады, иттің өзіне жараса қолы бар деп, мысалы, иттің өзіне жараса көзі бар, маймылдың өзіне жараса қолы бар, маймылдың өзіне жараса жүзі бар, адамның өзіне жараса қолы бар, адамның өзіне жараса аяғы бар. Біз адамның қолы бар деген кезде адамды маймылға ұқсатып жатқан жоқпыз ғой, немесе адамды итке ұқсатып жатқан жоқпыз ғой деген сөз айтады. Енді бұл қаншалықты бұл сөз рас? Қаншалықты бұл ғылым таразысына салған кезде ақиқатқа жақын сөз? Егер ұқсастық, бұл жерде ұқсастық көрініс жағынан болса, әлбетте ұқсамайды. Көрініс жағынан, яғни форма жағынан. Әрқайсысының көзіне жараса. Маймылдың жүзі өзіне жараса, ана маймылдың қолы өзіне жараса, қолы жүн-жүн, тырнақтары басқаша. Адамның көзіне жараса, иттің көзіне жараса, яғни көріністері әртүрлі. Бірақ негізгі ақиқаты бір. Негізгі ақиқаты бір. Себебі бәрінде ол бір қызметті атқарады. Ұстау, жүру, төрт аяқтыларда. Көз бәрінде көру қызметін атқарады. Құлақ бәрінде есту қызметін атқарады. Және маймылда да, итте де, адамда да ол ағза. Және ол дененің бір бөлігі. Дененің бір бөлігі. Осы тұрғыдан алатын болсақ, ит пен маймылдың, адамның ақиқаты бір. Неге? Ит те, маймыл да, адам да барлығы неден тұрады? Ағза мүшелерден тұрады. Ағза мүшелерден тұрады. Бірақ бір-бірінен ерекшеленетін жері қай жерде? Тек қана форма жағынан, көрініс жағынан. Арашон кайфият деді. Яғни ақиқат жағынан бір. Мысал, қара жүзім мен көк жүзім айырмашылығы неде? Айырмашылық түсінде. Мынау әлі шикі жүзім, енді піспеген жүзім болатын болса, ащы болады. Ал бірақ ақиқаты бір ме? Екеуі де жүзім ба? Екеуі де жүзім. Сол ақ шаш пен қара шаш. Екеуі де бір шаш. Бірақ көрінісі ғана бір-бірінен өзгешеленеді. Яғни адам мен маймылдың арасындағы өзгешелік тек қана көрініс жағынан. Болмасам, қол барлық нәрседе, барлық хайуанаттарда да, адамда бәрінде де бір нәрсе ол. Ол дененің бір бөлігі, және ол ағза. Және ол ұстау, беру, алу құралы. Мысалы, сізге біреу айтса, қол десе, сізге айтқан жоқ, адамның қолы, иттің қолы басқа. Қол деген ұғымның өзі. Қол деген кезде сіз нені түсінесіз? Яғни, қол деген кезде, сіз қол деген сөзді түсіндіріп берші деді. Сіз айтасыз, қол деген ол дененің бір бөлігі, ол адамның ағзаларынан, ол ұстау құралы деген сөзді сіз айтасыз. Себебі қол деген ұғым осыны білдіреді. Яғни барлығында қол деген кезде, ал енді адамның қолы деген кезде сіздің ойыңызда бір белгілі бір кейіптегі қол пайда болады. Яғни сипат, бір сипатқа енеді, көрініске енеді. Иттің қолы деген кезде тура сол сияқты. Маймылдың қолы деген кезде басқаша. Роботтың қолы деген кезде мүлде басқаша формаға енеді. Бірақ бәрінде ол бір нәрсе. Ол дененің бір бөлігі, ол алу беру құралы. Енді бір адам айтып жатса, Алла субханала тағала, біз Алланы ұқсатпаймыз. Адамның өзіне жараса қолы бар, иттің өзіне жараса қолы бар, адамның өзіне жараса аяғы бар, маймылдың өзіне жараса аяғы бар. Сол сияқты Алла субханала тағаланың өзіне жараса қол аяғы бар деген сөзді айтса, бұл адамның айтпақшы жатқаны, яғни Алла субханала тағаланың өзіне жараса ағзасы бар. Ағза мүше, Алла субханала тағалада да ағза мүше бар. Неге? Себебі қол деген сөз ұғымы ол ағза. Сіз басқа қол деген нәрсені таппайсыз қол деген ұғымнан. Қол деген ұғым бұл ұстау, беру, алу құралы. Бұдан басқа нәрсе емес. Және ол мүше, ол дене. Одан басқа оның басқаша сіз басқа қол десе, сіз одан басқа нәрсені түсінбейсіз. Яғни бұны айтып жатқан адам Алла субханала тағала адам көрінісі жағынан өзіне жараса қол аяқтан тұрғандай, маймыл өзіне жараса қол аяқтан тұрғандай, Алла субханала тағаланың да өзіне жараса қол аяғы, яғни ағза мағынасында, мүше мағынасында сол ағзаның қызметін, мүшенің қызметін атқаратын қол аяғы бар деген сөз шығады. Тек қана біз ұқсатпаймыз деген кезде, яғни адам маймылға ұқсамайды деген сөзді айтқандай, Алланың көзіне жараса қолы бар деген, яғни көрінісі жағынан, басқаша деген сөз шығады. Сонда бұл адам не айтпақшы? Бұл адам айтпақшы, Алла субханала тағалада қолдан, аяқтан, көзден, яғни ағзалардан тұрады, бірақ ағзалардың көрінісі басқаша дегенді айтпақшы. Енді бұл адам ширкке түсіп жатыр ма? Әлбетте ширкке түсіп жатыр. Қай жағынан ширкке түсіп жатыр? Алла субханала тағаланың ақиқатын, болмысын, басқалар нәрселердің болмысын ұқсатып жатыр. Көрінісін деп жатқан жоқпыз, болмысын деп жатыр. Христиандардың қосымша тағы адасқан жер, олар көрінісін де берді. Көрінісін де берді. Ал бізде жүргендер көрінісін берген жоқ. Көрінісінде өзіне жараса деді. Өзіне жараса, бірақ ол сол қол мағынасында. Қол деген кезде бұл жерде сен нені мақсаттап тұрсың? Шынайы қол ма десең, иә, шынайы қол деді. Хақиқи деді. Яғни арабша айтқанда хақиқи қол дейді. Яғни араб тілінде жалпы хақиқа дейді. Яғни ақиқат деген сөз. Шынайы деген мағынаны білдіреді. Шынайы нәрсе, немесе хақиқа деген араб тілінде үш түрге бөлінеді. Үш түрге бөлінеді. Мысалы, сіз айтсаңыз, Мен тамақты қолыммен жедім десеңіз, бұл жерде нені білдіреді? Яғни сол сіз сол ағза, сол ұстау құралымен тамақ жегеніңізді білдіреді. Ал енді пәленшінің қолы ашық десеңіз, ол қандай мағынаны білдіреді? Жомарттығын білдіреді. Солай ма? Біріншісінде қол шынайы мағынасында қолданылып тұр. Шынайы мағынасында. Бұны арабша хақиқи мағына дейді. Хақиқи, яғни шынайы мағынасында. Шынайы мағынасы қай мағына? Ол ағзаны білдіретін мағынасы. Ал енді қолы ашық, қолы ұзын, барлық нәрсе оның қолында деген сөздер айтылған кезде бұл қандай мағына делінеді? Ауыспалы мағына. Араб тілінде хақиқа дейді біріншісін, яғни сөз өзінің негізгі мағынасында қолданылған кезде оны хақиқи мағынасы дейді. Екінші мағынасы мәжази мағынасы дейді. Мәжази, ауыспалы мағына. Ауыспалы мағына, негізгі мағына дейміз. Мысалы, негізгі мағына деп айтатын болсаңыз, мысалы, бізде сөздер бар ғой. Қандай сөз? Ажалдың тырнағына ілікті дейді. Ажалдың тырнағына ілікті деген сөз бұл жерде ол мәжази сөз, хақиқи сөз емес. Неге? Себебі бұл ауыспалы сондай бір бейнелеу мағынасында айтылған. Сіз тырнақ жыртқыштарда болады, аңдарда болады. Сол тырнақты алып ажалға беріп, ажалды сондай бір тырнақты нәрсе қылып суреттеп беріп жатсыз. Бұл тек қана әсірелеу, бейнелеу. Ақиқатында ол ондай емес. Немесе мысалы айтады, аузын ашса жүрегі көрінетін адам екен дейді. Бұл шынайы мағынасында ма? Шынайы мағынасында емес, әлбетте. Ауыспалы мағынада. Яғни арабша бұны не дейді? Мәжази мағына дейді. Ауыспалы мағына, мәжази мағына. Шынайы мағынасы хақиқи дейді. Әл-мағна әл-хақиқи, хақиқи мағынасында. Ол аузын ашса жүрегі көрінеді деген сөзді хақиқи мағынада десеңіз, онда ол аузын ашқан кезде ар жағында ұрып тұрған, соғып тұрған жүрегі көріну керек. Бұл әлбетте ондай мағынада емес. Яғни хақиқи, мәжази мағына. Енді екіншісі бар, бұны хақиқа лұғауия, яғни араб тілінде тілдік мағына. Бұл жерде тілдік мағына. Тілдік хақиқи мағынасы делінеді. Енді шынайы мағына бар, шариғат беретін мағына бар. Шариғат беретін мағына бар. Мысалы, ас-салах, намаз. Енді бізге аударғанда намаз. Салах сөзінің негізгі мағынасы нені білдіреді? Дұға дегенді білдіреді. Закат нені білдіреді негізгі мағынасы? Тазару дегенді білдіреді. Тазару, көбею. Сауым. Сауым. Тыйылу. Бір нәрсені тыйылу дегенді білдіреді. Негізгі мағынасы. Бұл тілдік мағынасы. Тілдік мағынасы деп аталады. Енді шариғат келеді де осы сөздерді тілдік мағынасынан алып, оны тілдік мағынаның ішінен оны шығарып алады да, оған жаңа мағына береді. Мысалы, зекет деген не? Зекет, сол үшін де кітап, ғұламалардың кітабында қарайтын болсақ, зекет деген тілдік мағынасы ол тазару дегенді білдіреді. Шариғи терминдік мағынасы ол белгілі бір малдардың, өнетін малдардың түрінен белгілі бір нысапқа жеткен кезде, жыл айналғаннан кейін белгілі мөлшерде берілетін ақша, мал, соған айтылады зекет деп. Ораза деген не деген кезде сауым, тілдік мағынасы тыйылу, ал шариғи терминдік мағынасы ол таңның атқанынан күннің батқанына дейін қарын және фарж, яғни әурет шахуаттарынан тыйылу. Намаз не деген кезде негізгі мағынасы саля. Негізгі мағынасы дұға. Алла субханаху ва тағала Құран кәрімде Инналлаха ва малаикатаху юсаллуна аля наби. Шын мәнінде Алла субханаху ва тағала және періштелер пайғамбарымызға юсаллун, салат етеді деді. Әлбетте бұл жерде намаз оқиды деген мағынада емес. Бұл жерде тілдік мағынасында. Енді Алла субханаху ва тағаладан салат, яғни салауат, ол рахмат мағынасында, періштелерден дұға мағынасында. Әйюхаллазина аману саллу алейхи ва саллиму таслима. Ей иман келтіргендер, сендер де пайғамбарға салат, салауат. Яғни бізде аударғанда салауат айтыңдар деп аударамыз. Ол намаз оқыңдар деп аудармаймыз. Неге? Себебі біз бұл жерде оның терминдік мағынасын беріп жатқан жоқпыз, оның тілдік мағынасын беріп жатырмыз. Енді бұны біріншісін, мысалы, сауым, зәкат, сала, бұлар тілдік хақиқи мағынасы делінеді. Енді екінші шариғи мағынасы бар. Шариғи хақиқи мағынасы делінеді. Бұл енді араб тілінде хақиқа деген кезде, шынайы деген кезде ол үш түрлі. Шынайы тілдік мағынасы, шынайы терминдік мағынасы, және үшінші шынайы әдеттегі мағынасы. Әдет ғұрыптағы, үрдістегі, күнделікті айналымдағы мағынасы. Күнделікті айналымдағы мағынасы. Бұл яғни тілдің, мысалы, хақиқи мағынасы деген кезде араб тілінде бір сөздің тілдік хақиқи мағынасы делінген кезде, ол хақиқи не тілдік мағынасы болады, не шариғи мағынасы болады, не үшіншісі урфи дейді. Ғұрып, яғни әдет ғұрып. Яғни күнделікті бір нәрсенің қайталануымен пайда болған мағыналар. Мысалы, сізге біреу айтса, үйге кел, ет асып жатырмын десе, сіз нені түсінесіз? Қамыр ауқат, бешбармақ түсінесіз, солай ма? Сіз оның үйіне барған кезде сізге сорпа берсе, сіз айтасыз, ет асып едім ғой. Мен ет асып жатырмын деп айтып едің ғой. Яғни бұл ет асу деген сөз, мысалы, оны басқа жақтан келген адамдар ет асу деген сөзді, мысалы, ол словарға қарады да ет деген сөз тауып алды, асу деген, яғни бұның мағынасын біледі. Ал бірақ ет асу деген оның бұл ғұрыптағы мағынасы пайда болды. Ғұрыптағы мағынасы пайда болды. Бұл мағына не дейді? Араб тілінде хақиқа урфия дейді. Хақиқа лұға, тілдік хақиқи мағынасы емес. Тілдік хақиқи мағынасында кез келген тамақты етпен істесеңіз, ол етті тамақ болады. Ал ет асу деген кезде, мысалы, қазақ тілінде ол бешбармақты білдіреді. Ол ғұрыпта пайда болған нәрсе. Яғни әдет ғұрыпта, яғни күнделікті қолданумен адамдарда сондай ұғым пайда болған. Сондай ұғым пайда болған. Сол үшін де енді бір адам сізге әлгі сөзді айтып жатса, Алланың өзіне жараса қолы бар, адамның өзіне жараса қолы бар, иттің өзіне жараса қолы бар. Десе, қолы бар дегенде, қол деген бұл қай мағынада? Қай мағынада? Ол айтады, сіз одан сұрайсыз, шынайы қол ма, хақиқи қол ма? Ол айтады, иә, хақиқи қол. Енді бұл жерде әлбетте ол мәжази мағынада деп тұрған жоқ, ауыспалы мағынада. Ауыспалы мағынада деген кезде, мысалы, Алланың қолында деген кезде, яғни Алланың меншігінде, Алланың билігінде деген мағына шығады. Алланың қолы ашық деген кезде, яғни бұл жерде Алланың жомарттығын білдіреді деген мағына шығады. Ол айтады, жоқ, бұл ондай ауыспалы мағынада емес, хақиқи мағынасында. Енді хақиқи мағына деп нені мақсаттап тұрсың? Хақиқи, яғни тілдік мағынасы ма, қол дегеннің, немесе шариғи мағынасы ма, немесе үшінші, урфи мағынасы ма? Шариғи мағынасы дейтін болса, шариғат қол деген сөзге терминдік мағына берген жоқ. Шариғатта қол деген сөз, шариғат қол деген сөзді алып, оған терминдік мағына берген жоқ. Бағана салат, закат, саум, хадж. Негізінде хадж деген сөз ол бір нәрсені мақсат ету деген сөз, негізгі мағынасы. Ал оның терминдік мағынасы бар. Ол бағана харам айында Кааба, Меккеге барып, белгілі бір уақытта қажылық істерін атқару. Яғни бұл сөздерге шариғи мағына бергендей Алла субханала тағала Құран Керімде немесе Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам хадисінде қол, аяқ деген сөздерге мағына берген жоқ шариғи. Сол үшін де біз оның шариғи мағынасы деп айта алмаймыз. Енді сонда қандай шынайы? Әдет ғұрыптағы шынайы мағынасы ма? Әдет ғұрыпта дейтін болсақ, ол Алла субханала тағала ешкім көрген жоқ, әдет ғұрыпта күнделікті көріністегі мағынасы деп айтатындай. Енді бірақ мағынасы қалып тұр, ол шынайы мағынасы деген. Шынайы қол дегеннің шынайы терминдік, терминдік емес, сөздік мағынасы. Сіз оны қайдан іздейсіз? Сіз оны словардан іздейсіз. Солай ма? Мысалы, сізге біреу келді де, сауым деген не деді? Сауым деген яғни ораза. Сауым. Сіз одан сұрайсыз. Терминдік мағынасы ма, тілдік мағынасы ма? Тілдік мағынасы десе, сіз оны словардан іздейсіз. Себебі словарда жазылып тұрады. Саума, ясуму сауман. Саум яғни тыйылу. Сіз оған келесіз де тыйылу дейсіз. Ол айтады, жоқ, мен шариғи мағынасын білмеймін. Сіз шариғи мағынасын іздеу үшін словарды ашпайсыз. Сіз шариғи мағынасын білу үшін нені ашасыз? Фиқх кітабын ашасыз. Фиқх кітабында оның шариғи мағынасын берген, терминдік мағынасын берген. Ораза деген мынау, оның бұзатын нәрселері мынау деп соны түсіндіріп кетеді. Енді қол сөзінің сіз қай мағынада айтып жатырсың деп әлгі адамнан сұрайсыз. Ол айтады, мен әлбетте шариғи терминдік мағынасы емес, себебі қолдың терминдік мағынасы жоқ. Енді ауыспалы мағынасы ма? Жоқ, ауыспалы мағынасы емес дейді. Онда қандай мағынасы? Ол айтады, тілдік мағынасы дейді. Сіз словарды ашып көресіз. Словарды ашып көрсеңіз, қол деген дейді, ол қол, ол ұстау құралы дейді. Араб тілінің қандай кез келген сөздікті ашатын болсаңыз, айтады, ол қол деген сөз яд, яғни арабша яд. Ол айтады, алатул ахзи вал ата, беру алу құралы дейді. Ол дененің бір бөлігі дейді, яғни түсіндіріп жатыр қолдың не екенін. Ол жариха дейді. Жариха деген яғни кәсіп құрал деген сөз. Кәсіп құралы араб тілінде кәсіп құрал деген білдіреді. Мысалы, Алла субхана тағала Құран кәрімде айтады: сендерді Алла субхана тағала түнде өлтіреді. Сендердің нені күндіз кәсіп еткендеріңді біледі дейді. Яғни жараха деген сөз кәсіп ету дегенді білдіреді. Жариха кәсіп құралы дегенді білдіреді. Ал адамның ағза мүшесінің бәрі жариха, мағына, яғни кәсіп құралы. Сіз көзбен көруді кәсіп етесіз, қолмен ұстауды кәсіп етесіз, аяқпен жүруді кәсіп етесіз, құлақпен естуді кәсіп етесіз. Біздің іс әрекетіміздің бәрі осы құралдар арқылы іске асады. Құралдар арқылы іске асады. Енді әлгі адам Алла субханала тағаланың шынайы қолы бар деген сөзі, яғни Алла субханала тағала басқа жаратылыстар қолдан, аяқтан, көзден, құралдардан, ағзалардан, мүшелерден тұрғандай, ол да Алла субханала тағалада дене, Алла субханала тағалада ағза мүшелерден тұрады деген сөз шығады. Яғни ол Алла субханала тағаланың болмысын, ақиқатын басқа нәрселердің болмысына ұқсатып жатыр. Мысалы, бізде мүшрик деген сөз бар, дұрыс па? Мүшрик дегеніміз не? Мүшрик яғни шірк келтіруші, яғни Алла субханала тағалаға ортақ қосушы. Енді бізде таухид деген нәрсе бар. Таухид дегеніміз не? Алланы бір деп білу. Алланы бір деп білуші адамға муаххид дейді. Мысалы, ширк, ширктің антонимі таухид. Енді ширк істеп жүрген адамға мүшрик делінсе, таухидті Алланы бір деп біліп жүрген адамға муаххид дейді. Бұл сөзді жаттап алсаңыздар болады. Муаххид, яғни Алланы бір деп білуші. Әлгі адам, әлгі сөзді айтып жатқан адам, Алланың өзіне жараса қол аяғы бар деген, хақиқи шынайы қол аяғы бар деген адам, ол Алланың болмысында мүшрик та, көрінісінде муаххид болып тұр. Болмысында, яғни Алла субханала тағаланың болмысына басқа нәрселердің болмысын ұқсатумен, ол басқа нәрселердің болмысын Алла субханала тағаланың болмысына ортақ етумен, ол адам Алланың затында, Алланың ақиқатында, Алланың болмысында ширкке түсіп жатыр. Ал енді қай жағынан ол муаххид, таухид ұстанып жатыр? Көрінісі жағынан ғана. Яғни Алла субханала тағаланың көрінісі басқа нәрселердің көрінісінен өзгеше деген сөзді айтпақшы. Бұл адам нағыз таухидты орындап жатыр ма? Әлбетте орындап жатқан жоқ. Енді әхлі сүнна уәл жамаа лайса камислихи шей, Алла субханала тағала еш нәрсеге ұқсамайды деген аят бар Құранда. Бұл аяттан уәләм якул лаху куфуан ахад, сол сияқтағы аят, еш нәрсе Алла субханала тағалаға тең емес. Бұл аяттардан әхлі сүнна уәл жамаа ғұламалары Алла субханала тағала бар екендігін және бар болуында, болмысында, ақиқатында жаратылыстан түгелдей өзгеше екенін түсінді. Жаратылыстан түгелдей өзгеше екендігін түсінді. Яғни Алла субханала тағаланың болмысы, ақиқаты басқа нәрселердің болмысы сияқты емес, ақиқаты сияқты емес. Имам Абу Жафар Тахауи да сол үшін де өзінің ақидасында, біз иншалла оған уақыт келгенде кеңірек тоқтаймыз. Алла субханала тағала шектеулерден пәк деді. Алла субханала тағала шектеулерден пәк деді. Алла субханала тағала ағзалардан пәк деді. Алла субханала тағала құралдардан пәк деді. Және Алла субханала тағала басқа нәрселер, екінші бір нәрселердің бір тарапында болғандай, Алла субханала тағала алты тараптың бірінде де емес деді. Яғни ол Алла субханала тағала шектеулерден пәктеу арқылы Алла субханала тағала дене емес демекші. Дене дегеніміз не? Дене дегеніміз араб тілінде оны жисім дейді. Жисім не деген кезде, жисім ол әрбір шектеуі болған және өлшем жүретін нәрселер дейді. Өлшем жүреді. Өлшем деген кезде нені айтамыз? Ұзындығы, ені, қалыңдығы, жұқалы, салмағы, бұның бәрі өлшеулер. Дене деген нәрсеге өлшеу жүреді. Мысалы, адам денеден тұрады. Оның шектеулері бар, сіз оны әкеліп өлшей аласыз. Енді, дуал, дуал да дене. Бірақ ол өлі дене. Сіз тірі дене. Ал бірақ денелік жағынан сізбен дуал бір. Неге? Себебі екеуіңізге де өлшем бар. Екеуіңізге де өлшем жүреді. Бірақ айырмашылық, сіз тірі дене, ол өлі дене. Яғни айырмашылығы сол жағынан ғана. Және көрінісі жағынан ғана. Мысалы, басқа хайуанаттармен арамыздағы айырмашылық көрініс жағынан ғана. А негізінде денелер бәрі бір. Дене деген нәрсе, яғни ол бір ұғым. Сол үшін де ол кісі Алла субхана тағала шектеулерден пәктеумен Алла субхана тағала дене емес деген сөзді айтып жатыр. Дене емес деп жатыр. Яғни кім Алла субхана тағала дене десе, ол әлбетте Алла субхана тағаланы басқа нәрселерге ұқсатып, жаратылысқа ұқсатады. Себебі жаратылыс денеден тұрады. Аспан, жер, бұның бәрі денелер. Ол кісі Алла субхана тағала дене емес деп жатыр. Яғни дене деген нәрседен ол бұл одан Алла субхана тағала пәк. Ал енді Алла субхана тағала дене болмаса, онда қалай Алла субхана тағала ағзалардан, мүшелерден тұрады? Себебі ағза, мүше оның бәрі дене. Сол үшін де Алла субхана тағала ағзалардан да, мүшелерден де пәктеп, Алла субхана тағаланы жалпы түгелдей ұқсастықтан пәктеп жатыр. Яғни біз ләйса камислихи шей, Алла субхана тағала еш нәрсеге ұқсамайды деген аятты әхлі сүнна уәл жамаа бұдан нені түсінді? Алланың бар екендігін және бір екендігін түсінді. Бір деген кезде барлық нәрседе бір. Оның ешқандай ортағы жоқ. Ақиқатында да, болмысында да бір. Еш нәрсеге ұқсамайды. Ал әлгі сөзді айтып жатқан адамдар, олар Алла субхана тағаланы бір деп танып жатқан жоқ, болмысында. Сол үшін де олар Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам айтқандай, кімдердің артынан еріп бара жатыр? Яһуди, насранилардың артынан еріп бара жатыр. Яһуди, насранилар Алла субхана тағаланы адамға ұқсайды деді. Алла субхана тағала адамға ұқсайды деді. Сөйтіп адамның бейнесін берді. Ал біздегілер бейнесін берген жоқ, ақиқатын берді. Болмысын берді. Әлгі муташабихат аяттарды санап алып, бағанағы Алла субхана тағала еш нәрсеге ұқсамайды деген негізгі басшылыққа ұстау керек болған негізгі басты аяттарды сырып қойды да, әлгі аяттарға бірінші жабысты. Соңында келді, ләйса камислихи шей, Алла субхана тағала еш нәрсеге ұқсамайды деген аятқа келді. Бірінші айтты, Алланың екі қолы бар, екі аяғы бар, екі көзі бар, Алла жүреді, жүгіреді, ұстайды. Дейді да, соңында келді, Алла еш нәрсеге ұқсамайды деген аят бар ғой десең, иә, көрінісі жағынан еш нәрсеге ұқсамайды деді. Сонда бұл аяттың ерекшелігі ол адамдарда ләйса камислихи шей деген тек қана көрінісі жағынан. Еш нәрсеге ұқсамайды, тек қана көрінісі жағынан. Ал әхлі сүнна уәл жамаада ләйса камислихи шей деген кезде, Алла субхана тағала еш нәрсеге ұқсамайды деген кезде болмысы жағынан. Мүлдем, яғни өзгеше. Мүлдем өзгеше деген сөз. Енді сол біздің арамызда пайда болған сол кітап иелеріне еріп жүргендер одан да қаттырақ тағы да балшыққа батты. Іздеп қараса, бізде де хадис бар екен. Алла субханала тағала адамды өз бейнесінде жаратты деген хадис бар екен. Алла адамды өз бейнесінде жаратты деген хадис бар екен қараса. Сонымен келсе тағы да балшыққа тағы да батты осы хадисті түсіндіруде. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламнан келген хадис бар. Инна Аллаха, шын мәнінде Аллах субханала тағала халақа жаратты Адама адамды аля суратихи, өз суретінде, өз бейнесінде. Хадис бар. Күшті хадис. Енді әхлі сүнна жамаа ғұламалары бұл хадиске қандай мағына берді? Біріншіден, араб тілінде есім захир, сәл бастарыңыз шаршайтын шығар, бірақ иншалла оны түсініп алу керек, себебі бұл ақида мәселесі. Есім захир деген бар. Есім. Және дамир дейді. Дамир деген нәрсе бар. Мысалы, Раайту Мухаммадан, Мухаммадты көрдім. Уа захабту мааху. Және онымен бардым. Онымен деген сөз бұл жерде бұл дамир деп аталады. Бұл дамир. Енді онымен деген бұл кімге қатысты айтылып жатыр? Мухаммадқа. Яғни дамир, араб тілінде дамир есімге қайтады, есімге қайтады. Мысалы, Алла субхана тағала Құран кәрімде инна нахну наззална зикра. Біз зікірді нәзіл еттік, уа инна лаху лахафизун, және біз оны. Оны деген кезде не жайында айтылып жатыр? Зікір жайында айтылып жатыр. Бірақ бұл дамир делінеді, есім емес. Мысалы, Алла субхана тағала айтты: «Құл хуаллаху ахад». Айт, ол Алла бір. Енді уалам якул лаху, оған еш нәрсе тең емес деген кезде лаху деген бұл жерде дамир не жайында? Аллаға айтып жатыр. Яғни Алла жайында айтылып жатыр. Енді араб тілінде ереже бар. Айтады, дамир ең жақын болған есімге қайтады деді. Ең жақын болған есімге қайтады деді. Яғни инналлаха, шын мәнінде Аллах халақа жаратты Адама, адамды аля суратихи. Хи деген бұл жердегі әлгі біз айтып жатқан дамир араб тілінің ережесі бойынша адамға қайтады. Яғни Алла субхана тағала адамды өз бейнесінде жаратты. Яғни жаратылған күні, оған рух үрленген күні, ол қай бейнеде болса, ол басқа бір бейнеден, екінші бір түрден, мысалы адам сияқты, біз басқа ұрпағы сияқты ананың жатырына түсіп, одан ұйыған қанға айналып, одан бір кесек етке айналып, одан туылып, Адам алейхиссаламда ондай нәрсе болған жоқ. Алла субханала тағала сол 70 пе 60 па хадисте келгенде құлаш бойымен оны жаратты. Әуелден солай жаратты. Ол біз сияқты кезеңдерден өткен жоқ. Кезеңдерден өткен жоқ. Және ол бағана атеисттер айтпақшы, адам бірінші басында не болды деді, бір балық сияқты, ит балық болды, басқа болды, маймыл болды, соңында адам болды деген сияқты ондай кезеңдер болған жоқ. Алла субханала тағала адамды өз бейнесінде жаратты. Жәннатта ол қай бейнеде, сол бейнеде оны жаратты. Ол бір дамулардан өткен жоқ. Әхлі сүнна оған бірінші осындай мағына берді. Екінші мағынасы. Бұл хадис кімге қатысты айтылып тұр деді. Қарасақ, Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам бір күні бір кісіні көреді, өзінің қолын ұрып жатқан. Қолын ұрып жатқан кісіні көреді де оған айтады: қолыңды оның жүзінен ұрма деді. Шын мәнінде Алла субхана тағала адамды оның бейнесінде жаратты. Яғни хи деген бұл жерде аля суратихи деген ұрылып жатқан адамға қатысты айтылып тұр деді. Яғни мысалы, сіздің балаңыз туылса, балаңыздың түрі айнымай атаңыз болса, мысалы сіз оның түріне, кәдімгідей оның бейнесінен атаңызды көріп тұрасыз. Яғни оның жүзінен ұрып жатқан кезде сіз атаңызды ұрып жатқандай боласыз. Яғни Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам әлгі сахабаға оның жүзінен ұрма, оның жүзінен ұрма, бетінен ұрма, шариғатта беттен ұрдан қайтарылған. Жүзінен ұрма, жүз құрметті жер, Алла оны құрметті етті, және адамды осы жүзде жаратты деген мағынада. Бұл жерде ешқандай Алла жайында айтылып жатқан жоқ. Енді бір хадис бар, осы хадис бірақ басқаша мәтінмен келеді. Алла адамды Рахманның суретінде жаратты дейді. Бұны қалай түсінеміз енді? Рахманның. Инна Аллаха халақа Адама аля сурати Рахман. Адамды Рахманның бейнесінде жаратты деген. Имам Байхақи рахимахулла айтады. Бұл хадисті риуаят етуші адам дамир Аллаға қайтады деп түсініп, Рахман деген сөзді қойған дейді орнына. Яғни бұл пайғамбарымыздың сөзі емес, риуаят етушінің қателесіп қойған сөзі дейді. Бірінші жауап. Екінші жауап, араб тілінде сурет деген сөз сипат деген мағынада келеді. Мысалы, фулан аля сурати фулан, пәленші пәленшінің суретінде, яғни соның сипатында дегенді білдіреді. Яғни Алла субхана тағала адамды Рахманның сипатында жаратты. Аллаға мейірімділік, Алла субхана тағала адамға мейірімділік, рахымдылық сипатын берді. Сен оны ұрма, оған мейірімді бол деген мағынада деді. Ал енді әлгі Алла субхана тағала ағзалардан, мүшелерден тұрады деген адамдар бұл хадисті тікелей алды да, Алла адамды өз бейнесінде жаратты деді. Сонда қалай? Алла субханала тағала адамды өз бейнесінде жаратты деді. Хадис тікелей алады. Керек болса кітап жазып шығарды біреуі. Ақидат әхлил иман фи халқи адам аля сурати рахман. Иман иелерінің Алла субханала тағала адамды өзінің бейнесінде, өзінің дегенде яғни Аллаға, Алла деп, Алла жайында айтылып жатыр. Өзінің бейнесінде жаратқан жайында иманы деген кітап жазып шығарды. Олар келді де, Алла субханала тағала адамды өз бейнесінде жаратты деді. Тура осы сөзді айтады. Өз бейнесінде, яғни өз суретінде ме? Иә. Өз көрінісінде деген сөз ғой, иә. Сонда қалай Алла субхана тағала адамға ұқсайды ма? Христиандарда да осындай не бар еді, олар алды да суретін сызып қойды. Бұлар не істеді? Суретін сызып қойды ма? Суретін сызып қойған жоқ. Бұлар айтты, Алла адамды өз бейнесінде, өз суретінде жаратты, өз кейпінде жаратты деген хадистің мағынасы деді. Аллада қол бар, адамға қол берді. Аллада көз бар, адамға көз берді. Аллада аяқ бар, адамға аяқ берді. Аллада балтыр бар, адамға балтыр берді деді. Яғни өз кейпінде деген өзінің ақиқатында жаратты деген мағына алып шықты. Сонда басқалар бұларға айтты. Сен бұл хадисті бұлайынан алатын болсаң, онда Алла кез келген жан жануарды өз бейнесінде жаратты деп айтсаң болады. Кез келген жан жануарды, яғни итті болсын, шошқаны болсын, өзіне ұқсатып жаратты деп айтсаң болады деді. Неге? Себебі сен айтып жатқан нәрсе ол тек қана адамда бар емес, ол басқа жан жануарларда да бар, хайуанаттарда да бар. Аяқ қол, аяқ қол хайуанаттарда да бар емес пе? Шошқада, итте де бар емес пе аяқ қол? Көз. Или ол тек қана адамда бар ма? Яғни бұл хадисті бұлайынан тәпсірлейтін болсақ, адамды өз бейнесінде жаратты, оның мағынасы өзінде қол болғандықтан қол берді, көз болғандықтан да көз берді, аяқ болғандықтан да аяқ берді. Осындай мағына береді. Және ол адамдарды бізде қазір қоғамда көптеп кездестіресіз. Бұл тәпсірмен алатын болсаңыз, онда сіз кез келген мақлұқты, кез келген жан жануарды, итті, шошқаны, маймылды, кенгуруды бәрін Алла өз бейнесін жаратты деп айта аласың. Или ондай емес пе? Ондай емес болса айтыңыздар, ондай емес деп. Солай болып тұрған жоқ па? Ал енді христиандар мен бұлардың арасында сонда айырма қанша? Бір-ақ қадам болып тұр. Бұлар Аллада қол аяқ бар, сол үшін адамға қол аяқ берді деді. А мыналар Алла өз бейнесінде жаратты деді, суретін беріп қойды. Қол аяқпен бірге оның көрінісін де беріп қойды. Біздегілер көрінісін берген жоқ. Яғни бір-ақ қадам болып тұр. Суретінің салынуы сол бейнені беру болып тұр. Арасында басқа ешқандай айырмашылық қалмай тұр. Әхлі сүнна уәл жамаа бұл хадиске түгел де басқаша мағына берді. Және ол ешқандай Алла субхана тағаланың ұқсастық қалып келмейді. Яғни Алла субхана тағала адамды өз бейнесінде жаратты, яғни жәннатта жаратқан күнгі бейнесінде. Алла субхана тағала адамды сол құлдың бейнесінде жаратты, жүзі сол жүзде жаратты, оның жүзін құрметте деген. Алла субхана тағала адамды мейірімді етіп жаратты. Бұның қайсысы шариғатқа қайшы? Ешқайсысы қайшы емес. Ал енді бағанағыдай мағына беру, ол әлбетте Алла субхана тағаланы ұқсату басқа нәрселерге. Сонда лейса камислихи шай дегеніміз тек қана көрініс жағынан ғана. Яғни бұл аяттың біз ең бірінші бұл төбемізге қойып қоятын Алла еш нәрсеге ұқсамайды деген аяттың олардағы мағынасы тек қана көрініс жағынан ғана. Тек қана көрініс жағынан ғана Алла субхана тағала еш нәрсеге ұқсамайды. А бірақ Алланың қолы бар, Аяғы бар, екі балтыры бар, екі жаны бар. Алла субханала тағала жүреді, жүгіреді. Керек болса, Алла субханала тағала аны алты жағынан шектеулі деді. Яғни өлшем жүргізеді. Алла субханала тағала алты жағынан шектеулі. Мысалы, имам Абу Жафар Тахауи айтты, Алла субханала тағала шектеулерден пәк деді. Яғни ол дене емес деді. Бұлар келді де, оның қол аяқ болғаннан кейін, оны аршыда жайғасып отыр дегеннен кейін, әлбетте оны шектеулерден тұрады деді. Олар айтады, Алла субханала тағала алты жағынан шектеулі, біз бес жағынан қай жермен, қай жерден шектелетінін білмейміз, бір жағынан білеміз деді. Ол асты жағынан деді. Ол аршыға жайғасқаннан кейін, аршыға орныққаннан кейін ол асты жағынан шектеулі болу керек деді. Аршы басталатын жерде Алланың болмысы бітеді деді. Тура өстіп, яғни кәдімгі басқа бір нәрсенің болмысын бір талқылағандай солай талқылайды. Сөйтеді де, Алла аршыда отыр екен, онда Алла мен басқа мақлұқаттардың арасында арақашықтық жүреді деді. Бізде Алла субханала тағала мен пенденің арасында ешқандай арақашықтық жүрмейді, жаратылыстың арасында. Неге? Себебі арақашықтық деген ол екі дененің арасындағы нәрсе, расстояние. Мысалы, мен денемін, бауырымыз дене, екеуінің арасында арақашықтық. Мына арақашықтық, яғни арақашықтық деген ол екі дененің арасында жүретін нәрсе. Имам Абу Ханифа Фиқх Акбар кітабында айтты, Алла субханала тағаланың, Алла субханала тағаланың пендесінен ұзақ болуы, жақын болуы арақашықтықпен емес деді. Және қиямет күні біз Алла субханала тағаланы көреміз, бірақ Алла субханала тағала біздің бір тарапымызда болмайды, және көруші мен Алланың арасында арақашықтық болмайды деді. Сонда қалай көреміз? Алла субханала тағала өзінің қалауымен, өзінің құдіретімен біздің көзімізде, көзімізге сондай бір күш береді. Алла субханала тағала өзін, біз Алланың жамал дидарын көреміз. Ол көру үшін арақашықтықтың болуы, алдымызда тұруы шарт емес. Біз оған иншалла Алла субханала тағаланың көру мәселесіне келгенде оған да тоқтаймыз иншалла. Себебі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға Алла субханала тағала сахабаларды көрсетіп қойды. Айтты, мен сендерді алдымда тұрған кездеріңде қалай көрсеңдер, сол сияқты артымнан да көремін деді. Бар ғой сондай хадис? Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам артында көзі бар ма еді? Алла субханала тағала көрсетіп қойды. Яғни имам Абу Ханифада Алла субханала тағала мен пенденің арасында ешқандай арақашықтық жүрмейді. Яғни Алла субханала тағала дене емес деген сөз. Ал біздегілер келді де, арамызда жүрген, өкінішке орай, осы ақиданы әхлі сүнна уәл жамаа сахабалардың атымен таратып жүргендер айтты, Алла субханала тағала мен пенденің арасында арақашықтық жүреді деді. Солардың бір ұстаздарының біреуінің кітабында көресіз. Яғни атын айтатын болсақ, Ибн Қайим өзінің кітабында, Задул Маад атты кітабында, Фи хади хайрил ибад, 7-ші қабаттағы періштелер 6-шы қабаттағы періштелерден абзал деді. Неге? Себебі олар Аллаға жақынырақ деді. Аллаға жақынырақ деді. 5-ші қабаттағылардан гөрі 6-шы қабаттағылар абзал. Неге? Себебі олар Аллаға жақынырақ. 5-ші қабаттағылардан гөрі. Себебі 7-ші қабат олардың көзқарасында 7-ші қабат, 7-ші қабат, одан кейін 7-ші қабат аспан бітеді де, оның төбесінде аршы бар, аршының төбесінде Алла субхана тағала отыр деген түсінікте. Сол үшін де арақашықтық жүргізеді. Яғни сіз иншалла үй алатын болсаңыз, этажный бағанағы көп қабатты үйден үй алатын болсаңыз, Құдайға жақынырақ болғыңыз келсе, онда қанша жоғары болса, сонша жоғарысынан алыңыз да, сонда сіз жақынырақ боласыз. Яғни бұл олардың ақидасымен алатын болсақ. Ал имам Абу Ханифада, имам Абу Жафар Тахауида, бұл кісілерде Алла субхана тағалаға жақын болу, Алла субхана тағаладан ұзақ болу ол арақашықтықпен емес. Сол үшін де пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам өзінің хадисінде адамның ең Аллаға жақын болатын кезі қай кезде деді? Сәждеде деді. Бұл әлбетте арақашықтықпен емес. Арақашықтықпен жақын болу ол кімнің ақидасы? Ол Фирауынның ақидасы. Ол өзінің әскер басшысына айтты, Хаманға: маған бір үлкен сондай не соғып бер деді, небоскреб, мен соның үстіне шығып Мұсаның құдайын көрейін деді. Мұсаның құдайын көрейін деді. Бұл әлбетте әхлі сүннаның ақидасы емес ол. Сол үшін де ал енді әлгі аяттар бар, Құранда келген аяттар бар. Қол деп келген аяттар бар, жүз деп келген аяттар бар. Бұл аяттарды қалай түсінеміз? Ол аяттарды біріншіден, ол аяттарға өтуден алдын біз бірінші лейса камислихи, еш нәрсені Алла субхана тағала ұқсамайтынын білуіміз керек. Және бұдан, бұл аяттан біздің имамдарымыз Алла субхана тағала мен жаратылыстың арасында ортақ еш нәрсе жоқтығын, түгелдей өзгеше екендігін түсінді. Енді бұл аяттарға қандай мағына береміз? Оны ауыспалы мағынасын берген ғұламалар бар. Немесе ол аяттарды мағынасын Аллаға тапсырамыз. Мысалы, имам, яғни ол аяттардың мағынасын, ана имам Шафи айтпақшы, Алланың сөзіне өзі қалаған мағынада, пайғамбарымыздың сөзіне өзі қалаған мағынада, өзі қалаған мақсатта тұтқан мағынада иман келтірдім деген сөзі бар. Сол сөзбен аламыз да, бұл аяттарға біз иман келтіреміз Алладан екендігіне, және Алланың еш нәрсеге ұқсамайтындығына иман келтіреміз, және бұл жерде ол ағза мүше мағынасында емес екендігіне иман келтіреміз. Себебі ол ағза мүшесінің мағынасында қабылдау, ол қайтадан ұқсастыққа алып келеді. Ал енді басқа қандай мағынасы бар? Мағынасын Аллаға тапсырамыз да, аяқта иман келтіреміз. Сол үшін де имам Абу Ханифа, имам Найсабури Китабул Иътиқадат кітабында санадымен келтіреді. Имам Абу Ханифадан Алланың осы кәләміне қатысты бағанағы яд бізге аударатын болсақ, қол деген мағына береді, аяқ деген мағына беретін сөздерге қатысты қалай айтамыз деген кезде, оны арабша айтамыз, бірақ оны парысша, басқа тілде айтпаймыз дейді. Сол жақта имам Суфияндардан да, басқалардан да келеді. Яғни себебі сіз аударып жатқан кезде қайтадан оның ағза мағынасына айтып жатасыз. Мысалы, яд деген не деген кезде, яд деген ол қол дейсіз. Қол яғни ол ұстау құралы. Сол үшін де бұл аяттарға біз иман келтіреміз, бірақ ол әлбетте бағанағы ағза мүше мағынасында емес, оған бірге қоса иман келтіру керек. Одан кейінгі мағынасын Аллаға тапсырамыз. Басты қатырмаймыз. Бәрі де Алладан келген, Аллаға иман, Алланың сөзіне, Алланың өзіне иман келтіреміз дейміз де тоқтаймыз, болды. Және екінші бір ұстаным, ол да әхлі сүнна жамағаның ішінде, бұл Құран араб тілінде түсірілді. Алла субхана тағала Құран кәрімде инна анзалнаху Құранан арабия. Біз Құранды араб тілінде нәзіл еттік дейді. Араб тілі болғаннан кейін ол араб тілінің ережелеріне сәйкес түсіндіріледі дейді. Мысалы, бізде қазақ тілінде ана ет асу десек, немесе бағана қолы ашық десек, аузын ашса жүрегі көрінеді деген бұл сөздердің бәрінің не ауыспалы мағынасы бар. Сол сияқты бұл аяттарды ауыспалы мағынасында түсінеміз дейді. Бірақ ешқашан бұл ағза мүше мағынасында Алла субханала тағаланың өзіне жараса ағза мүшесі бар деген сөзді айтуға болмайды. Себебі ол ширкке алып келеді. Христиандар түскен қатеге алып келеді. Біз ол сөзді айту арқылы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтқан, ана артынан еріп кетесіңдер, жардан құласа жардан құлайсыңдар дегендердің қатарына кіріп қаламыз. Сол үшін де бұл нәрседен иншалла сақ болайық.